Алматы облысының әкімі Амандық Баталов Фейсбуктағы жаңадан ашылған жеке парақшасында бір аптаның ішінде 2000-ға жоқ лүпіл жинады. Онда барлығы оншақты жазба жарияланған. Пікір қалдырғандардың көбі өңір басшысының әлеуметтік желідегі белсенділігіне қолдау білдіріп, өздерін алаңдататын мәселелерге байланысты тұшымды жауап алды. Облыс тұрғындарын жолдарды жөндеу, әлеуметтік нысандар салу, тіпті жас футболшыларды Португалияда оқытуға қолдау білдіру сияқты мәселелер алаңдатады екен. 4-5 күннің ішінде облыс әкімінің аталған әлеуметтік желідегі жазушыларының саны 1830-ға жеткен. Айта кету керек, Алматы облысындағы аудан қала әкімдерінің барлығы соңғы 2 жылдан бері әлеуметтік желідегі жеке парақшаларын тұрақты жүргізіп келеді. Жалпы әкімдердің, облыс әкімдердің, мемлекеттік қызметшілердің әлеуметтік желіде әрқашан онлайн болуы бұл өте маңызды, өте дұрыс деп есептеймін. Себебі бұл халықпен тығыз байланыс, бейресмилікті алып тастайды. Нағыз шынымен де мықты шыншыл көпір құруға көмектеседі. Облыс әкімінің жеке парақшасы Фейсбукта ашылғанын енді ғана біліп отырмын сіздің ақпарат сіз айтқандықтан. Осы ол негізі жақсы позитивті жаналық деп ойлаймын. Облыстағы су мәселесі болсын, ЖКХ болсын, өзімізде алаңдататын проблемаларды шешуге тағы да бір мүмкіндігі болады деп ойлаймын. Мен ойлаймын, ол парақшаның ашылғаны тек қана халыққа ғана емес, әрбір азамат үшін қолайлы деп. Кезекке тұрудың да қажеті жоқ. Өзінің сауалдарын үйде отырып, ұялы байланыс арқылы да қоя бере алады.